Достар, сендермен бірге мен Асылхан, Адина. Адина. Бүгін біздер балмұздақ істейміз. Балмұздақ жасаймыз, иә. Сәлем, достар! Бүгін Асылхан мен Адина балмұздақ жегісі келді. Үйде бар нәрсемен біз қазір балмұздақ жасайтын боламыз. Ал сіздер болса, тамашалаңыздар және подписаться етіңіздер және лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, иә. Иә, қандай лайк? Лайкты қалай істеу керек, Адина? Адина, лайкты қалай істеу керек? Осылай лайк, көп көп лайк басыңыздар, иә. Ал біздер қазір керек мынандай фрукты: банан, киви, айт. Клубника. Киви, сосын? Киви, клубника. Клубника. Клубника, сосын Асылхан? Морковь. Тарелка. Сгущенка, сосын мынандай. Біздерде формочкалар жоқ, сол үшін мынандай стаканчиктер алдық. Және бізге керек сливки. Бастаймыз ба? Неден бастаймыз? Бірінші фруктыларды жуамыз, сосын ашамыз, сосын бұларды блендерден өткіземіз. Ал мынау загуститель, бұл сливкиге жаңағы мороженыйды әдемі қылып, өзінің формасын сақтап тұратын болады. Ал бастаймыз. Бірінші жуамыз. Это Достар, біздер аш болдық. Иә, ашып, кесіп болдық. Енді осы фруктыларды бөлек бөлек блендерден өткіземіз, иә. Кім көмектеседі маған блендерден Мен. өткізуге? Мен. Содан кейін барып мына сливкиге көшетін боламыз. Бірінші біздер банан саламыз. Салыңдар бананды. Мен. Иә, Сала берсе. Салайық. Я. Evet. Енді блендерден өткізесің. Аха, сал ішіне. И бас. Бас. Мінекей, бананды өткізіп болдық. Асылхан қалған жеп жатыр. Міне, қазір бұны холодильникке сала тұрамыз. Достар, енді кивині саламыз. Енді киви саласың. Клубника. Клубника. Адина, сала ғой. Киви. Дәмді мороженое шығайын деп жатқан сияқты, иә. Иә. Два. Өз қолыңнан еще два вкуса емес, үш, үш дәмді ғой: клубника, банан Үш қыз. және не? Банан. Давай. Киви өткізе ғой. Вот я еще палочку попал. О, киви жұмсақ екен, иә, бірден өтті. Енді клубника қалды. Адина, мороженыйға Взять. Бізде клубник Здесь клубничка. Бізде клубника аздау, екі түйірі қалған жеп қойғанбыз. Клубника уже не трет. Енді сливкині Миксерден. миксерден өткіземіз. Қазір бізге керек 500 граммдай или 600 граммдай сливки. Осыны миксерден өткіземіз. Болды ма? Қоюланғанша. Одан кейін мына загустительді саламыз, сосын сгущенканы саламыз, Болды сосын ма? үш бөлікке бөлеміз. Құям қара. Так, мінекей, қазір қосамыз миксерді, қоюланғанша жасаймыз. Енді ана загустительді алды, аш. Иә, аш енді. Сосын бәрін салыңыз. Загустительді салады, иә, бәрін салыңыз. Ашып тұра, қате. Болды ма? Тұр, иә. Иә. Мінекей, сгущенка қазір Барлығы біртіндеп салады, қосып тұрады, құйып тұр, иә, құйып тұр. Болды, өшіреміз қазір. Асылхан үстіне ұшып кетті ма, Асылхан? Мороженое жегің келіп тұр ма? Шын мороженое. Қазір мен саған беремін. Мінекей, Асылханға мороженое бердім. Мороженыйдың бастапқы кезеңі. Қазір мынаға тез тез бөліп бөліп салып, морозильникке салып қоятын боламыз. Мою Хочет, хозяйка хочет. Достар, енді нан қоямыз. Қасықпен неғып жер? Іш, қасықпен. Енді сливкині құямыз, иә. Сөйтіп венчикпен араластырамыз и мына формочкалерге салып шығамыз. Нажгли? Иә, қасықтап мына жаққа саласың. Қызыл тегіс болма, тез, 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 тез. Үшеу, бесеу сал, төртеу. Бесеу, тағы біреу салып жібер. Алтау болды. Қазір венчикпен араластырасың. Енді мынаны венчикпен. Қолмен ұста, бір жағын, бір жағын ұста, бесеуін ұста, бесеуін ұста. Араластырамыз жақсылап, араласқанша араластырамыз. Достар, енді мынаны саламыз. Мынандай әдемі нежно розовый болып шықты. Иә, сенікі, Адина. Сосын саласың, екіншісін саласың. Нет, это не моя киви. Асылхан асығып жатыр, мороженое жегісі келді. Сосын безендіретін боламыз, иә. Достар, не мороженое дайын. Да. Енді бұны морозилкаға саламыз. Құлпынай мороженое дайын болуға кішкене уақыт қалды, иә. Морозильникке саламыз. Қарашы, қандай нежный цвет. Нежный. Достар, енді банан болады. Бананды салып аламыз. Екі қолдап, қолыңа ұстап ал кесені. Бананды алдын ала мұздатқышқа салып алдық. Енді сливки мұздайды қалай, иә. Мінекей, банан мороженое да кішкене өзгерді, иә, цветі. Дәмін көрші, бар ма екен, бар ма дәмі? Кішкене. Жарайды, енді саламыз стаканчиктерге. Тоқта. Мынандай стаканчиктерге саламыз. Ой, мына түсті. Мынандай стаканчиктерге саламыз. Мынандай. Банан да дайын болды, морозильникке кетеді. Банан дайын болды. Енді морозильникке кетеді. Енді не қалды бізде? Киви. Кивиді мынаған қазір саламыз да араластырамыз, иә. Очень большой. Үш. Енді Ал, мінекей, киви. кивині саламыз. Это что? Банан шығар, сала бер. Аударсай, иә. Ұстап тұр, қолыңа түсіп кетпесін. А где? Ал, мінекей, кивимен араластыра ғой. Қолыңмен ұстап тұр. Цветі өзгере ме екен, а? Өзгермес пе екен? Өзгермейді. Бізде стакан мынандай бар, осыған салатын боламыз. Әнекей, кішкене жасыл болды, иә, фисташковый сияқты цвет болды. Асылхан тойып мороженое жейтін болды, иә. Мам, помнишь, сен бүйтіп ойнады ғой, иә? Ана мороженое алдық. Сондай. Не сал, иә. Сондай цвет болды. Фисташковый дейді ондайды. Не, киви соңға бұл да морозильникке кетеді. Мінекей, кішкене жасыл түсті, иә. Саған қайсы мороженое тәтті болады деп ойлайсың? Банан. Банан ба? Жарайды, көреміз. Я больше люблю банан. Асылхан мен Алихан мен Сабинаға дәмін татқызып көреміз, иә. Иә. Қайсысы күшті болады, иә. Жарайды, енді күтеміз. Мінекей, мороженоемыз дайын болды. Асылханның жасаған мороженое. Қазір барлығы дәмін татып көреді. Сабинаға дейін. Сабина, привет деп қой. Мінекей, тағы да үшеуі келді. Твоя. Тағы да үшеуі келді. Қазір дәмін Откуда вы знаете, қайсы қай жақта екен, қандай қайсы? Білеміз. Банан. Это банан. Это клубника. Алихан, отыр мына жерге. Семен. Отыра бер шетіне. Алихан да мына жақта. Ал, көріңдер. Бетін ұстамаса өтіп, Алихан. Любой біреуін алып көр, сосын вкусын айтыңдар, иә. Киви. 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 Банан. А, клубника. Вкусный. Да. Адина мен Асылхан істеген. Сен жемеймін дедің ғой. Банан. А, клубника ол. Это клубника, это моя. Банана. Банан. Клубника. Моя клубника. Адина, Да, көп банан. жемесің, Мам, көп жеме. Мам, я же говорила нам. Иә, үшеуі бірдей. Маған банан ұнайды деп. Банан, да, прям сладкий. Иә, сонымен Алихан көрсін, кәне. Бананды да көр, кивиді да беріңдер. Көрдім. Қайсысы ұнады? Бірінші орынға қайсысын қоясыңдар? Клубника. Клубника. Екінші орынға? Банан. Үшінші орын? Киви. Аленка, клубника. Киви ма? Иә, кивиден онша шықпайды екен, иә, мороженое. Слишком странно. Ал енді, Асылхан, мороженое тәтті болыпты. Менде. Иә, біздің каналға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер, қайсысы дәмді көрініп тұр, иә. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Пока, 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 Адина, пока. Лайк басыңыздар. Лайкты обязательно басу керек, иә.